Ақиқат іздеп адасу. 400 жоқ азаматымыз қазір елге қайтып оралды. Бір дін, екі көзқарас, екі түсінік, екі таным. Діни мағлұмат, діни тәлім, білім аламыз деп шығып атқандар бар. Осы сегмент қауіпті болып тұр. Учиться с родителями, посоветовался, они согласны были. Теологиялық білім алу үшін Малайзияны таңдадым. Ата-анаммен ақылдастым. Олар қарсы болмады. Ол жақта достар таптым, 2,5 жыл дәріс алдым. Рухани тірегіздеп шетелге аттанған Ахметтің елге оралуына Жамбыл облыстық прокуратурасы күш салды. Жастар және дін жобасы аясында осы өңірден теологиялық білім алу мақсатында шекарасы тура жолдан тайғандардың бәрін қайтармақ. Бақылаушы орган 18 бен 25 жас аралығындағы 20 адамның Сауд Арабиясы, Малайзия, Бангладеш сынды елдерде жүргенін анықтапты. Жалған Шейх Исмақтардың уылы уағызынан жерлестерімізді неғұрлым ертерек құтқарса, мүгедек сананы емдеуде соғұрлым нәтижелі болары хақ. Проект «Молодежь и религия». Жастар және дін жобасы қазіргі проблеманы ескере отырып әзірленді. Терроризм бұл жаһандық қауіп-қатер екенін ескерсек, теріс білім алғандар қатерді еселеп отыр. Тегін білім береміз деп әлемнің түкпір-түкпірінен жастарды жинап алатындар бақылаусыз. Прокурор сөзін оңтүстік Қазақстан облысындағы жағдай растай түскендей. Жақында бұнда орта ғасырды көксейтін таблиғи жамағат ағымының жеті мүшесі сотталды. Заңғырына іліккендер діни ілімді Үндістан мен Пәкістанды алыпты. Сот процесінде бұлардың Бангладеште де 4 ай көлемінде білімдерін шындағаны белгілі болды. Қырғызстандағы жамағат мүшелерімен байланыс орнатып, тәжірибе жинақтаған. Сараптамадан өтпеген әдебиеттерді таратып, мешітке жиналған жұртқа заңсыз дағуат жүргізген. Қазақстан Республикасының территориясында бұл ұйымның жұмысына сотпен тыйым салынғаны белгілі. Жабық мынау оқу орындарында радикализм идеяларын қабылдап, арабша үйреніп алып, Қазақстанға келіп, білгіш сымақ болып, сіз бен біздің жүректері ашық балаларымызды имандылыққа тәрбиелейім деп, өздерінің ағымдарының мүшелері, рекруттары қылып жатыр. Әлеуметтік портретін қарайтын болсақ, сол шетелге кетіп қалған жастарымыз өз кезегінде осы Қазақстан қоғамында әлеуметтік аутсайдерлер болғандары білініп қалып жатыр. Шетелдердегі күмәнді діни оқу орнында оқып жүрген азаматтарымызды елге қайтару бойынша белсенді жұмыстар жүргізіп жатыр. Біз осы жұмыстарды құқық қорғау органдарымен, біздің осы шетелдердегі дипломатиялық арналар арқылы және де осы ең бастысы осы азаматтарымыздың ата-аналарымен түсіндіру жұмыстары арқылы жүзеге асырып жатырмыз. Бүгін күні біздің еліміздің аумағына осы жұмыстардың нәтижесінде 400-ге жуық азаматымыз қазір елге қайтып оралды. Зайырлы елімізде діни сенімге шектеу жоқ. Бірақ бұл адасуға, адасып қана қоймай, өзгені де тура жолдан тайдыруға рұқсат дегенді білдірмейді. Көп жағдайда Шейх Исмақтар діннің тек сыртқы пішінін ғана уағыздап, мәні мен мазмұнын дұрыс талдамайды. Нәтижесінде жастар фанатизмге ұрынуда. Басты себеп білімсіздік. Тарих пен дәстүрден дені хабарсыз. Сондықтан ата дәстүрге қайшы дүниені сүзгіден өткізбестен жұтат. Атана бауырларынан безінеді. Посткеңестік елдердегі діни сауаттың деңгейін жақсы білетін радикалды топтар ұрымтал түсті ұтымды пайдаланып жатыр. Ал бұл жер тұтастығы, ел бірлігі, рухани қауіпсіздігімізге үлкен қауіп. Сыртта бізде 360
студент оқып жатыр шетелде, осы әртүрлі діни оқу орындарында. Оның бір бөлігі біздің Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының тапсырмасымен оқып жатқандар, ол әсіресе осы мынау Аль-Асқар, осындай беделді университеттер бар. Және үлкен бөлігі осы беделі жоқ, белгісіз осындай әртүрлі діни ағымдардың оқу орындарында оқып жатқанын біз көріп жатырмыз. Ол үлкен проблема. Баласының шетелде теологиялық білім алғанын құптайтын атана көп жағдайда жат ағымның ықпалын ескермейді. Жауапкершілікті сырттағы ұстаз сымақтарға сыра салады. Қайда, кімнен не оқып жатқанын тексермейді. Тек тегін деген сөзге алданады. Ал адамды террорлық әрекетке тарту арналарының бірі діни оқу орындары екені белгілі. Себебі көпшілігі сол елдердің аумағында да заңсыз болып саналады. Түрлі күштердің қаражатына қызмет ететін марказдардың мемлекет бақылауынан тыс екені әлдеқашан дәлелденген. Тіл, бизнес жүргізу негіздерін үйрету курстарының артында деструктивті ұйымдар тұр. Мен өз басым алғаш осы 1990 жылы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы құрылғанда осы Қазақстан көлемінде екі ғана медресе болды. Осы медресеге Монғолиядан 4 шәкірт келдік. Осы медреседе білім алып, екісін білімімізді шыңдап, елімізге оралдық. Бұл білім біз үшін өте маңызды болды. Ал одан кейін біз Сауда Арабиясына мысалы кеттік. Шетелде білім бар, немесе тегін, немесе стипендиялы деген сияқты мен өзім де солай кеттім. Бірақ айланып келгенде өзіміздің ата дәстүрлі дініміз бар. Осы Қазақстаннан алған сол білімім мені қазіргі деңгейде алып жүр деп айта аламын. Сыртқа шығып оқудың қажеті жоқ. Өйткені Нұр Барак университетінің білімі өте терең. Фиқ мәселесінде болсын, ахида мәселесінде болсын, басқа мәселелерде де біз оның методикасын тереңдеттік. Яғни Нұр Барак университетте методикасы өте терең қазір. Өте терең, өте жаңағы маңызды деген кітаптар бүгінгі таңда оқып жатыр. Нұр Мүбәрәк, Египет ислам мәдениеті университетін салу 1993 жылы Нұрсұлтан Назарбаевтың Египетке сапары кезінде екі мемлекет президенттерінің кездесуінде келісілген. Университет қалашығының іргетасы дәл сол жылы қаланды. Кейін Нұр Мүбәрәк жоғары білімді әрі білікті дінтанушы, ислам танушы, араб және ағылшын тілдерінің аудармашыларын көп сатылы жүйе, бакалавр, магистратура, PhD докторантура бойынша даярлайды. Әр түрлі шектер арқылы, белгісіз тікелей жаңа интернет арқылы, әр түрлі мына ақпарат құралдары арқылы білім алып, солардың пәтуаларының, солардың нұсқауымен жүретін жастар бар. Ал енді оларға тойтарыс беру үшін елімізде ресми түрде жаңағы ашылған үкіметтің бақылауында сенімді ұстаздар сабақ беретін үстіне оқу орны керек. Ал енді Нұр Мүбәрәк университеті бұл екі үкіметтің келісім шартында негізінде құрылған Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы құрылтайшы болып табылатын, сонымен қатар білім және ғылым министрлігінің лицензиясыменен жұмыс істейтін аккредитациядан өткен оқу орны. Ақберді осы университеттің екінші курс студенті. Болашағын дінтану мен теологиялық ілімдерді зерттеуге арнаған жастарға елімізде кәсіби білім алудың бар жағдайы жасалғанына риза. Ханафи мазхабы негізінде студенттер сан салалы білім нәрімен сусындауда. Дәрісті белгілі доктор, профессорлардан оқиды. Сондай ақ ислам әлемінің Гарвард атанған Әл-Асқар университетінің ғалымдары да осында. Студенттер кез келген мәселеге қатысты еш кедергісіз мағлұмат ала алады. Білім ордасының территориясында зәулім мешіт бар. Мәжіліс залы, лингафон кабинеттері қажет техникамен толықтай жабдықталған. Кітапханадағы кітап қоры да өте бай. Көркем әдебиеттер, оқу құралдары, қазақ және араб ғұламаларының шығармалары, ғылыми танымдық әдебиеттер, діни кітаптар жинақталған. Біздің кітапханаларымыз құнды, бай, сирек кітаптармен толықтырылған. Және біздің кітапханамызда тек қана арабша кітаптар емес, отандық ғалымдарымыз жазған ислам тақырыбына байланысты, дін тану тақырыптарына байланысты
қазақша кітаптарда кеңінен кездеседі. Университетке түскісі келетін талапкерлерге грант жылдан жылға көбейіп отыр. Сабақ қазақ және араб тілдерінде жүргізіледі. Университет студенттеріне Египетте арнайы курстардан өтіп, магистратура мен докторантурада білімін тереңдетуге мүмкіндік жасалған. Бастысы, студенттердің ата-аналары қалаған уақытта баласының сабағына қатысып, ұстаздарымен сөйлесе алады. Ескертетін жайт, университетте темірдей тәртіп. Үкіметтен осындай жатақхана салынып берді 700 балаға. 700 бала осы жатақханада жатып, тәлім алады, білім алады. Яғни білімдерін де жалғастырып жатыр. Әр халықтың мәдениеті мен тарихының негізгі түп қазығы діннен негіз алатын заңдылық. Университет болашақта ислам саласындағы экономистерді де дайындамақ. Тілге тиек етер жайт, аталмыш оқу орындарының студенттері диплом алғаннан кейін қайда жұмыс істеймін деп бас ауыртпай. Себебі бірегей оқу орнын тәмамдаған дінтанушыларға кез келген салада сұраныс жоғары. Университет жанында экстремизмнің алдын алу саласында мамандардың білімін шыңдайтын институт құрылған. Себебі Нұр Мүбәрәк ТМД төңірегінде ғана емес, Орталық Азиядағы ислам ғылымын тереңдетіп оқытатын беделді оқу орны. Біздің курстың ерекшелігі бұл жерде тек қана діни тұрғыда діни сауаттылық емес, бұл жерде сол мамандардың дін психологиясы, терология, конфликтология секілді пәндерді оқитын елімізге танымал профессор, үлкен ғалым ұстаздар тартылып, солар дәріс оқыды. Жастар арасында шетелге, оның ішінде араб елдеріне барсаң, діни сенімін күшейет деген пікір бар. Ол қате ұғым. Қазақстан билігі әлемдегі ең мықты докторларды осында алдыртып, оқимын деген жастарға бар жағдайды жасауда. Тіпті дамыған елдердің арасында бұндай қадамға барып отырғандар санаулы. Ұстаз ретінде айтарым, діни сауатты, білімді әркім өз елінде алғаны дұрыс. Себебі білім салт-дәстүрмен біте қайнасады. Елімізде Ислам университетінен бөлек 9 медресе бар. Олар Астана, Шымкент, Әбу Бәкір Сыддық, Хибатулла Тарази, Үшқоңыр, Әбу Ханифа, Ақтөбе және Орал медреселері. Бұл орталықтар Әділет министрлігінде ресми тіркелген, Білім және ғылым министрлігінен лицензия берілген. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы шетелде теологиялық білім алудың ережелерін бекіткен, яғни тәртібі бар. Және сол тәртіпке бағыну міндет. Бұл теріс идеология мен кері көзқарастың елімізге еніп таралу қаупінің алдын алу мақсатында жасалған шара. Әл-Азғар университеті мен Қазақстан мұсылмандары діни басқарманың арасында меморандумға қол қойылған. Осы меморандум аясы бойынша біздің Қазақстанның студенттері сол жерге Әл-Азғар университетіне барып білімін жалғастыра алады. Бірақ ол жерде келісім бойынша Әл-Азғар университетіне түсетін талапкер тек қана Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының рұқсатымен бара алады. Егер Қазақстан мұсылмандар діни басқармасынан рұқсат берілмеген болса, Әл-Азғар университеті Қазақстанның азаматын, қандай да бір азаматын оқуға қабылдамайды. Мұсылмандар діни басқармасымен тығыз байланыс орнатқан Әл-Азғар университеті болды. Әлемнің әйгілі дін ғұламалары ілім алған, талай діндер түлеп ұшқан, дәстүрлі исламды жоғары деңгейде оқытатын жаңашыл озық оқу орны. Бас ғимараты Мысыр астанасы Каир қаласында орналасқан. Тарихы терең білім ордасы 4 масқап бойынша да білім береді. Жастар әр масқаптың ара жігін сауатты түрде ажыратады. Әл-Азғарда әлемнің 117 мемлекетінен келген 40 мыңнан астам студент бар. Олар бакалавр, магистратура және докторантурада білімдерін тереңдетіп, ғылыми атағын ала алады. Биыл 1300-ден астам студент бакалавр дәрежесіне қол жеткізгелі отыр. Бұл Әл-Азғар үшін жаңалық емес. Білім адамның мінезін көркемететін нығмет. Мысырда 10 ғасырдан астам тарихы бар университетте оқып жатқан қазақ жастарының ұстанымы бұл. Ресми түрде білім алып жатқандардың саны 200. Мұнда Қазақстан діни басқармасының рұқсатын алған студенттер ғана оқи алады. Мысырда 14 жылдан аса уақыт алдымен білім алып, қазір ғылыми жұмыс жазып жатқан Мәлік Төлебай осындағы қазақ жастарының жанашыры. Аптасына 2-3 рет келіп, жатақтағы жағдайды тексеріп тұрады. Студенттердің жаңа бағдарламаны игерулеріне көмектеседі. Бассы теріс ағымның ағызып кетуінен қорғайды.
Қазақ жастарына осындай мүмкіндік жасап беріп отырған елімізге көптен көп рахмет айтамыз. Бұндай мүмкіндік көп елдерде бола бермейді. Бұл біздің еліміздің тәуелсіздігінің бір арқасында біздің шетелге шығып, әйтпесе қаншалаған елдер бар, мұндай мүмкіндіктері де жоқ. Кей кезде мысалы біз бұл жерде біз тек қазақтармен ғана емес, әртүрлі ұлттармен, әртүрлі мемлекеттердегі азаматтармен бас қосып әңгімелесіп отырамыз. Сол кезде олардың жағдайын деген кезде біз еліміздің сол кезде қадірін біліп жатамыз да. Қазақстан картасын қойған себебіміз осында біраз студенттер келіп жатады. Мысалы, Индонезиядан, басқа да мемлекеттерден соларға көрсетіп таныстырамыз Қазақстанды. 9-ші орын аламыз деп мақтанамыз. Сондай-ақ біздің осында төрімізде осындағы жаңа үйіміздің төрінде міндетті түрде туымыз тұрады. Неге дейтін болсаңыздар, туға қараған кезінде мысалы Қазақстан бізді күтіп атқанын сезінеміз. Және де осында бір бәсекелесіп тұр, басқа жаңағы осындағы студенттермен бірігіп оқып, Қазақстанға ертең бір жақсы қызмет атқаратын азамат болып қайтуға бір өте үлкен стимул. Төрінде ту, қолында домбырасы бар жастар салт-дәстүрді мықтап ұстанады. Айтуларынша, осындағы Қазақстан елшілігі қолдап та қорғап та отырады. Спорттық ойындар ұйымдастырады, жастардың ортасын бақылайды. Қазақстан жастарының Мысыр мемлекетіне келіп, Ислам әлемінің Гарвардта атанған Аляска университетінде білім алу мақсаттары Қазақстандағы басқа ағымға кетіп бара жатқан жастарымызды арашалап қалу, немесе Қазақстанға өзіміздің мазһабқа сай қазіргі қоғаммен санаса отырып дінді жаю, дінді түсіндіру. Бізде қазақстандық магистранттар оқиды. Бауырлас қазақ елімен бізді байланыстыратын дүние көп. Мысалы, Нұр-Мүбарак университетін бітіріп келген студенттердің білімі өте жоғары. Жүрегі таза, көзінен білімге деген құштарлықты, қоршаған ортаға мейірімді сезесіз. Бүгінде әлем шешімін таба алмай жүрген адам құқықтарының барлығы Құранда жазылған. Қазақ жастары діннің шынайы жаршысы болып, ондағы маржандарды жарыққа шығаруға көп үлес қосатындығына сенімдіміз. Елімізде діни білім аламын дегендерге бар жағдай жасалған. Республикамыздағы 2552 мешіттің 785-інің жанында діни сауат ашу курстары жұмыс істеп тұр. Бекітілген бағдарлама бойынша бастапқы деңгейде білім беріледі. Құран сүрелерін жаттатып, талқылай. Бір ізлендіре білдік. Ол деген сөз мысалға, осы сенімге қатысты мәселелерді біз иман шарт деп атадық. Сосын бар мына ғибадат құлшылықтарды үйрететін пәнді біз ғылым қал деп атадық. Мысалы солай деп пәндерге қайтып сатылап оқыту деңгейін енгіздікті. Сол үш сатыға бөліп, сол үш сатыда өткеннен кейін ол сауат ашу курсына айналмайды. Ары қарай оқиын дейтін болса, ол Құран курсына түседі. Діни сауатын ашқандар білімдерін медреселерде тереңдете алады. Діни және рухани білім беру мекемелері дербес ұйым саналмайды. Сондықтан білім және ғылым министрлігінің лицензиясын алады. Білім беру бағдарламасы мемлекеттік стандарттарға сәйкестендірілген. Ислам танушыларға мемлекеттік үлгідегі диплом берілді. Сол медреселерді бітіріп, орта білім алғандардың саны 989 адамға жетіпті. Қазір республикамыздағы 9 медресенің 5-еуі колледж деңгейіне көтерілді. Біреуін Қазақстан мұсылмандар академиясы жасағалы тұрмыз. Ол жерде не істейді? Енді бұл жерде біз ана университет бітірген, сосын барып колледжді бітірген азаматтарымыз бар. Әдетте қазіргі кезде бұрынғымен салыстырып қарайтын болсаңыз, қазіргі азаматтар, Қазақстан азаматтары шетелге оқуға барам, діни білімді шетелде алам деген сұраныс төмендеген. Өте көп төмендеген. Себебі оған қажеттілік қалмаған. Бұл әрине жаңағыдай жағдайлар мемлекетіміздің қамқорлығының арқасында. Қазір мүфтият білім және ғылым министрлігі мен ислам экономикасы мамандарын даярлауға қатысты келіссөздер жүргізіп жатыр. Болашақ бағдарламасы аясында шетелде білім алса деген өтініш тілектері бар. Себебі қазір банк саласында, қаржы операцияларында, шариғат заңдылықтарында жете білетін мамандар сұраныста. Жалпы ағартушылықпен айналысатын имамдармен дін істері және азаматтық қоғам министрлігі тығыз байланыста. Елімізде жан-жақты терең білім беретін медреселер бар және зайырлы қоғамға тигізер пайдасы зор. Бәрі заң аясында. Өзінің достарыма немесе мен сияқты шетелде білім алғысы келетіндерге айтарым, адаспаңыздар. Тегін білім елде де бар. Қауіпті топтардың торынан сақ болыңыздар. Ахмет
діни білім алу үшін шекара судың қажеті жоқ екенін түсінді. Тек Жамбыл облысында прокуратура көмегімен 3 жылда 57 адам отанына, отбасына оралды. Оралып қана қоймай, 16-сын жұмысқа орналастырды. Дені Қордай, Шу, Жуалы ауданының тұрғындары. Сыртта білім алғандарға, ата-аналарына да заң талаптарын түсіндірдік. Әсіресе, тегін деген жардамаға тез арбалатындармен жеті жұмыс жүргізілді. Елімізде терроризм мен экстремизмге қарсы кешенді бағдарламалар қабылданған. Улы уағыз бен бейбіт ортаны улайтындарды ешкім бастан сипамайды. Қазақстан қауіпсіздігіне қарсы шыққандар заң аясында қатаң жазаға тартылады. Дін істері және азаматтық қоғам министрінің келесі бір жұмысы бұл. Осы біздің шетелдегі азаматтарымызға дұрыс бағыт көрсету мәселесі. Осы бағытта біз елімізден шетелге оқуға кеткен азаматтарға арнап дін мәселелері бойынша жадынама дайындадық. Бұл жадынамада осы біздің азаматтарымыздың барған жерлерінде өзін қалай ұстау керек екендігі, барған жерлерінде қандай да бір төтенше оқиға болған жағдайда қалай әрекет етуі керегі туралы бағыт-бағдар көрсетілген. Сонымен қатар осы жадынаманың тағы бір басымдығы бұл шет елдердегі оқу орындарының арасында деструктивтік діни оқу орындарының сипаттары көрсетілген. Бәлен жерде алтын бар, барсаң бақырда жоқ. Сыртқа кеткендерді бақылаудың механизмі оларды қаржыландыру дәлізіне тойтарыс беру үшін бақылау күшейтілді. Ендігі кезек ата-аналарда. Баласының бойына жастайынан имандылық, тазалық пен тәрбие дәнін ексе, жайқалған қалың орманда қисық бұтақта болмай. Жақында Египеттен оралған жерлестерімізді Каир полициясы неліктен қамаған әзірге белгісіз. Сыртқы істер министрлігінің араласуымен елге жеткізілген жігіттер онда оқимыз деген желеумен барыпты. Бірақ заңды тіркелген білім ордасын таңдамағандары анық. Қазір олар елден кету оңай, ал оралу қиын екенін түсінді.